Биыл елде еңбек қызметіне байланысты 809 жас атайым оқуға тіркелді. Олардың басым бөлігі Қарағанды облысында болған. Аймақта 86 адам еңбек қызметі кезінде жарақаттанған. Екінші орында Қостанай облысы 76, одан кейін Абай облысы. Онда 61 жұмысшы зардап шеккен. Оқыс оқиғалардың ең азы Шымкент қаласында 9 жағдай тіркелген. Ал республика бойынша қызмет барысындағы жас атайым оқиғадан 109 жұмысшы опат болды. Мұнда есепті ұлттық статистика бюросы жыл сайын жүргізеді. Олардың талдауы бойынша жарақат алу қаупі аса жоғары, қызмет түрлері де белгіленген. Айталық 2023 жылғы есеп бойынша бірінші орында өңдеу саласы жалпы жағдайдың 34,1% құрайды. Екінші 20,5% көрсеткішпен тау-кен өнеркәсібі тұр. Ал үшінші орында құрылыс саласы. Жазатайым жағдайлардың 14,1% осы қызметте орын алған. Сондай-ақ ең көп таралған кәсіптік аурулар да анықталды. Былтыр 414 адам спецификалық емес арқа ауруына, ал 136 адам құрамында кремний бар шаңнан туындайтын пневмокониозға шалдыққан.